YouTube канал ашу үшін ең бірінші бізге Gmail почтасы қажет болады. Төбесіндегі создать аккаунт батырмасын басамыз. Почтамызды ашамыз. Атымызды, фамилиямызды жазамыз. Далее дейміз. Туған күндерімізді жазамыз. Далее дейміз. Солай создать аккаунт дейміз. Яғни бұл жерде еш нәрсе қиын емес. Далее деп жүре береміз. Қадам-қадаммен. Осылай біздің Gmail аккаунтымыз, почтамыз ашылады. Кейін осы почтамыз арқылы біз YouTube каналына кіреміз. Төбесінде батырма тұрады. Кружокта, көріп тұрсыздар ме? А деген. Сол кружокты басамыз. Басқан кезде сменить аккаунт деп тұрады. Осыны басқан кезде нет канала. Көрдіңіздер ме? Посмотреть все каналы батырмасын басамыз. Создать канала дейміз де, осылай біз аты жөнімізді, каналыңыз қалай аталады, соны барлығын жаза бересіз. Оны кейін өзгертсеңіз болады. Сол үшін еш уайымдамаңыз. Жаза беріңіз. Одан кейін бізде осындай настроить вид канала батырмасын басамыз. Осы жерде бүкіл изменениялар, яғни біздің каналымыздың настройкасын түгелімен осында жасаймыз. Атын, описание канала. Мұнда настройки канала кірсеңіздер, канал, общая информация деп тұрады, основная информация. Сол жақта Соединенные Штаты. Яғни Соединенные Штаты таңдасаңыздар, сіздер американский YouTube боласыздар. Ары қарай сіздердің хэштегтеріңіз, ключевые слова, видеоларыңыздың атаулары барлығы ағылшынша болу керек. Это и есть американский YouTube. Яғни полностью сіздің видеоңыз барлығы ағылшынша болу керек. Басқа ешқандай да разница жоқ. Видео жүктеу үшін төбесінде создать деп тұрады, соны басасыздар. Видеоңызды таңдап, атауын жазып, хэштегін жазып, жүктей бересіздер. Бірақ сіздер мұны өзіңіздеріңіздің телефондарыңыз арқылы да жасасаңыздар болады. Бізге компьютер керек, просто чтобы нақты функцияларын жасап қою үшін ғана. Ал кейін видеоларды өздеріңіздің телефондарыңызда сразу жүктеп ала берсеңіздер болады. Мен өзімнің алғаш каналымды мысал ретінде көрсетейін. Саукеле деген менің каналым. Шүкір дамып келе жатырмыз. Аз ғана қалды монетизацияға. Міне шетінде осылай аналитика, контент барлығы тұрады. Ішін қарап, уже анализ жасап, қандай аудитория қарап жатыр, қанша қарап жатыр, барлығын көрсеңіздер болады. Монетизациядан өту үшін YouTube'ның талаптары бар. Яғни сізде 1000 подписчик болу керек, 4000 сағат просмотр болу керек. Целый видеолардан, шортс емес. Шортстан сізде 10 миллион просмотр болу керек 90 күннің ішінде. Яғни осы монетизация деген. Мен сіздерге айтарым, YouTube'дан қорықпаңыздар. Менің қазақша контентім 1000 просмотр жинап, уже аз ғана қалды монетизацияға. Так что еш қорықпаңыздар. Ең маңызды сәт, чтобы просмотрды сразу алу үшін ең астындағы настройкаға кіріп, сіздер телефондарыңызды тіркеулеріңіз керек. Яғни мұнда функция, доступность функции деп тұр. Сол жерде барлығы включен болып тұру керек сіздерде. Ол жақта видеоверификация сұрайды, телефон сұрайды, фото сұрайды. Соның барлығынан өту керексіздер. Тағы да бір лайфхак, ол шортсты өте көп түсіріңіздер, себебі шортстан подписчик тез жиналады. Мен сіздерге бір нәрсе көрсеткім келіп тұр. YouTube'да мяу-мяу деген қазіргі трендті қараңыздаршы. Просто фотоны қояды спецэффектпен. Мяу-мяу-мяу деген өлеңдері бар өздерінің. Соны қойып қояды, болды. И осылай миллиондап просмотр жинап жатыр. Кейбіреулерінде вообще спецэффект жоқ, қараңыздар. Сол үшін достар, сіздерде осы иді толығымен меңгеріп, өз потенциалдарыңызды ашыңыздар.